Қабдеш Жұмаділов, Қазақстанның халық жазушысы, Парасат орденінің иегері. Біздің ел жалпы сол наймандар негізінен бұл Тарбота уәлаятында жасайтындар. Соның ішінде найман, тоғыз таңбалы найман дейді, тоғызға бөлінеді өзі. Сол таңбаның біреуін алған дөрт ұл дейтін тайпадан шығамыз біз. Сол дөрт ұлдар негізінен екі жаққа бөлініп қалған, шекара жүрген кезде. Біреуі мына Зайсан, Марқакөл жағында бір тобы бар да дөрт ұлдың. Екінші жағы оңтүстікте Чәуішекке қарап қалған дөрт ұлдар бар. Сонымен біз екі мемлекетке қақжарлық қалған тайпа едік. Біз сол түстік дөрт ұл Чәуішек деді. Дөрт ұлдың Ақбырақ дейтін үлкен тармағынан шығамыз. Әлен менің әкем 1903 жылы туған, шешем 1904 жылы туған, шешем әкемнен бір ақ жас кіші. Ең қызығы, кереметі, екеуі үйленгенде әкем 16-да, шешем 15-де екен. Көшпенділердің әлі қаймағы бұзылмай тұрған, таза кезінде, асау, барда, бұла кезінде өмір сүргенбіз ғой. Ол кезде қазақ 15-ті отау үйесі деп бекер айтпаған. Ол кезде қыздар да, ұлдар да бір айырым, мына бір молдалардан оқып қаттанған, қаратаны дейді, қаттанған болмаса ұзақ оқымаған. Кісілер соның үшін бірақ 15-те отау үйесі деген сөзді қазақ бекер айтпаған. Шынды да 15-те дайын қазақ баласы, көшпендінің баласы 15-те бір отауды бір үйді басқаруға дайын. Өйткені төрт түлік малды қалай бағу керек, қалай жаю керек, қыста қалай қыстату керек, жазда қалай жайлауға шығу керек, қалай көшу керек, қалай қону керек, осыны 15-тегі қазақ баласы түгел білген. Біледі, соның үшінде болып отау иесі болуға жарайды. 15-ке келген қыз да солай. Бір үйді қалай ұстау керек. Жаңағы ол кезде төрт түлік мал ғой негізгі. Мал сүмесі дейді, сүмеде ақ малдан, сауып алатын ақтан қандай тағамдар жасау керек. Қымызды қалай ашытады, айранды қалай ұйытады, құрт пен ірімшікті қалай алады, сүзбені қалай сүзеді, етті қалай асады, етті қалай бұзады, сармайды қалай тұздайды. Осының бәрін 15-тегі қыз түгел білетін. Әкем Жұмәділ, Жұмәділдің әкесі Күдері, Күдері би деп аталады. Күдері би жаңағы түстіктегі дөрт ұлдардың төбе биі болған кісі. Бүкіл би деген енді сол жаңағы жеті болыс дөрт ұлдың жеті зәңгі. Дөрт ұлдың бүкіл заңын, бүкіл дәстүрін, бүкіл несін бақылап отыратын. Сонда шешем айтып отырушы еді, ағамның тәрбиесін не жармай қалдым, қанбай қалдым, бірақ жыл қолымда тәрбие алдым деп шешем айтып отырушы еді. Міне осыдан біз үлкен шаңырақта өстік. Жұмәділдің ғана шаңырағы емес, ол Күдері бидің шаңырағы. Күдері бидің әкесі Смайыл жаңғы деген кісі. Ол алғаш қазақтар барып қоныстанған кезде сол жердегі бүкіл ұрудың көсемі болған кісі. Әкем бай баласы болды. 33-34 жылы біздің жақта ақ тауықтың жұты дейтін жұт болады. Сол жұтта біздің шаңыраққа қарасты мал қатты шығын ұшырап қырылған екен. Онда біз Тарбатайдың күнгейінде Тарбатай тауы қыста малда барлық тауы дейді. Мына Алакөлдің қасындағы барлық бар ғой қазір. Соның күнгейіне барып отырлатады екен малды. Малшылар отырлатады ғой. Пәленбай мың қой, пәленбай жүз жылқысы бар үлкен шаңырақ. Бірақ сол жылдар мен туардан 2 жыл бұрын қатты жұт болып, біздің шаңырақтың дәулеті шағындалып, кедейленіп те көде болады. Қалған мен ес білгенде, мен 36-40 жылдар біздің үйде сол бір 200-дей ғана қой, 20-дей ғана жылқы, 15-дей ғана сиыр, жүгіртетін 3-4 ғана түйе қалған кезі. Бұл енді бұрынғы байлықтан қалған. Бұл енді менің әкем Таңғажайып дүние дейтін романда жақсы айтылған әкем туралы, шешем туралы. Мысал әкем ол бұтабасын сындырмаған кісі, сындырмаған күйі өтті дүниеден. 47 жасында қайтты, 53 жылы. 1953-ші 47 жасында. Осы мына давасы дертке шалдығып, содан қайтыс болды. Ал енді бүкіл тірлігі бәрі жаңағы өзіне жететін шағын дәулеті болды. Жерде
Жайлау да, қыстау да бізде көп болды. Өйткені Сумайыл жаңғы қарасты, Күдөрі биігі қарасты. Жер, су, жайлау өте мол болды. Біздің көршілеріміз көп болды. 32-ші жылы осы жерде қиыншылық болған да ашаршылық. Бәрі күнгейге қарай ауды ғой. Біз сол жақтың халқымыз едік. Біз Абылай тұсында барғанбыз. Біздің төрт ұлдар Абылайдың серігі Баймұрат батырдың тұсында барған екен. Баймұрат жаңғы Қабанбай батырдың зөңгілес серігі. Сол Баймұрат батырдың тұсында өзі бар. Баймұраттың зираты сол менің күнгейімде жатыр Тарғыбатайдың. Ал енді біз сондай үлкен шаңырақта өстік. Мисалы әкем туралы айтар, әкем туралы бір ауыз сөзім бар еді менің заманда. Бай баласы балпаң деген бір ауыз сөз менің әкеме қай жағынан жарасып тұрушы еді. Ол жасынан ат үстінде жүрген адам бір атты жақсылап мінеді. Кейін кедей болғанның өзінде 200 қара беріп, кемінде жүйріктер мен жорғаларды мінуші еді. Ол бұрыннан қалған салт әкемнің. Кейін атақты құла жорғасы болды, бүкіл елді тыйған. Кейін соны әпкесінен туған бір жиен келіп, кісенін шағып ұрлап алып кетті құла жорғаны. Сонда әкем білдік оның алып кеткен жиеннің алдында сұрақ келген, бермей жібергенбіз. Ол 48-ші жылы болған оқиға, мен ес білетін кез. Сонда артынан анау келіп, кісенін шағып алып кетті. Соны барып сұрауға әкем бармады ғой салып. Ұят болады жұмәділ, жиен алып кеткен бір тайды қуып келіп, алып кетті деген атағы жаман болады деп жаңағы алып кеткен. Бес қаралық үлкен атты солардан сұрамай-ақ қалды. Бұрынғы салт, бұрынғы дәстүрді қатты ұстанған кісі. Ал енді оның есесіне әке шешені бөлмей бірге айтайын енді мен. Үлкен үйдің бүкіл салмағы шешемнің мойнында болды. Шешем өте пысық адам болды. Пысық болғанда 10 қолы 10 кісі. Істі де тігеді, бүкіл үлкен шаңырақтың қандай жұмысы бар. Төрт түлік малды бағып қағу, оны сауу, одан шығатын бүкіл продукты, бүкіл өнімдерді алу, бір үйдің азық түлігін қамдау, қыстың қамы, бәрі менің шешемнің мойнында болады. Үлкен шаңыраққа түсіп, сондай 15 жасында үлкен шаңыраққа келін болып түсіп, сол шаңырақты ұстақ болған негізгі тірек менің шешем. Шешем болды. Әкем мал жинамайтын және өте жомарт кісі еді. Біреу бірден бір сұрақ берсе жоқ деп айтпайтын. Алып кете беретін. Біз үлкен қалың тоғайлы, үлкен орманды жерде болды біздің қыстауымыз, Күдөрі қыстауы дейтін. Содан әлгі ой қазақ. Ол алысқа баруға ерініп, сол біздің тоғайдан ағаш кесіп алады ғой. Сұрақ береді. Ала беріңдер дейді әкем. Сондай адам еді. Ал енді сол әкем 47 жасында 53 жылы қайтыс болды. Шешем сонан кейін 27 жыл өмір сүріп, Алматыда өзімнің қолымда қайтыс болды. Шешем мұны Ертіс бойында туған, Зайсанда. Зайсан дөрт ұлының бірі. Жаңа Ақбарақтың бірі Айтым дейтін шағын ұруы бар, сол Айтымдардан. Көшпенділердің бір немересін айтайын, соның ішінде біздің семьяда бар мысалы. Көшпенділер көк шөпті жұлмайды, көк шөпті жұлған баланы жазалайды. Көктөй жұрын құрдап тұрып, шешелер қуып жүріп сабайды. Көк талды, жасыл талды кеспейді. Егер отын керек болса, мұнда талды қалың орманды қиып тастасаң, бір жұмадан кейін қурап қалатын, отын болатынын біледі, бірақ кеспейді оны. Тоғайға, отынға баратын біз жігіттер келесіп. Сонда тоғайдағы қу сөңкі, әбден қураған бұтақтарды, қураған ағаштарды теріп алып, өгізге, түйеге соларды артып әкелетін біз. Көк талды кескен кісіні көрсе, жазалайтын. Мынадай нелер бар еді. Бұлақтың бойында, өзеннің бойында кіржі бұзбайды көшпенділер. Сөйтсек әне күні Шыңғыс хан туралы шығармаларды оқып отырсам, сол кезде Шыңғыс ханнан қалған дәстүр екен бұл. Менің бір кейіпкерім бар. Бір романда. Балаларына айтады, балаларына. Көңіл толмаған кезде. Балаларының бәрі маман, оқыған. Сонда былай көрсетейін. Сендер әр қайсыларың өз салаларың бойынша дейді. Біреуің мынаны білесің дейді. Біреуің мынаны білесің дейді.
біреуің мынаны білесіңдер деп, мына бес саусағын саумалап көрсетеді кейіп. Ал мен мынаны білем дейді. Көрдіңіз бе? Мынаны білген мынаны білмейді қазіргі мамандар. Мынаны білсең мынаны білмейсің. Ал мынаны білген адам бәрін біледі. Демек, мына адам тәрбиесі, бұрынғы ата-баба тәрбиесі деген бізде ол ерекше нәрсе. Бастауыш мектепте оқып жүрдік. Құсни дейтін мұғалім Latif Kajı'nın balası öte dindar yaptı. İlk Canaşak'a da Eskişak'a bir deygisi buladın. Sonra Kusuni bizi de Caksa okuttu. Niman Çağart, Ep Yek deyin özünün bilesinde dinli. Kurallar var. En sonunda Kur'an'a tutuyorsun. Biz 3. 11. Rasim'den başlayıp ben 4. Kulas namaz okudum. Bir de Ekim namaz okuydu. Ekim'in kasında tırıp kalkayıp durup namaz okuydum. İki kişi namaz okuyunca bilirsin dedim. Bana biri imam burada, iki kişi uyudu. İmam buradın kızı solcakta duradı. Yugan kızı bana oncakta duradı. İmam azan çakırsa, yugan kızı dekbırt sürüyordu. Özünün parz neleri var, kagidalar. Aslında erkem imam bu cürdüm ağam. Ben Kur'an'a tutup Kur'an'da еңсеріп бітіріп ойналған кезде бір күні әкем айтады: «Балам, енді сен мына жаққа отыруың керек. Енді сенің менен оқуың үлкен, сен Құранды аяқтадың, Құранды тәмамдадың. Енді мына қызымға обал болады» деп сөйтті. Маған үйғаның, енді мен саған үйім керек. Қарсылық жоқ. Енді мен әкемнің белуарынан ғана келемін. 13-тегі 12-дегі баламын. Мына жақта тұрып 11-12-дегі. Ben İmam Baba Ekem'nin kasında namaz okudum. Al sonun bir nesi, Ekem öldüğünde bizden Kudori Meşri'nin imamı var et, Kamaliddin deyken Tatar Çavuşuk'tan geldim. Burun ol Meşri'nin imamı Cumali'den Ekes Ahmet Bulat'ın, Kudori'nin burası. Şeyin oğuz kaçıp gittin son, Kala'dan imam geldim. Sonra Ekem öldü bitken de Cengi Kamaliddin imam aittı. Balam savap bulat, neyim bana katım sürüp vereyim, Kur'an'da udarım. Bırak avdarın sen avdar. Ekenge özün Kur'an avdarsan, o öte savup bulur. Al onu katımda bağıştap sonunda duasın, men kayırıp verim. Kur'an'da ok bitirdim dediğin gizli mağın kabarda diyor. Çın'da da soruyor böyle, Ekim 73 yılı Mart ayında kayıtsız bulgun, bu den cazda. Borbetkan okuyor o. Sonunda ben kalada okuyayım. Sonra Kur'an'da özüm avdarı ben mekeme. 5. klasında okup yürüyünde, kalada. 53 yılı. Uca 51. yılı köşkünde. İşkerden kalın Kıtaylar geldi. Cana, Kızıl Kıtaylar geldi. Sonlarga karastı bulduk. Oku programlar özgördü. Sayda Kımal Kari özge sabah vermiş etti. Yani klaslarda. Onda sarada kamçısı var. Tartete kalıbı var. Gajam emes. Eğer sen bızık söylüyorsun da sana. O da tercihe karab durup, senin encede Kur'an'da okutup, göz düze batırdı, sakın karamayak. Soğukçı bir gün koştası bu geldi, din sebeği toktaytın boptu. Din sebeği tokta, bu onun orduna Kıtaytılı cüretin boptu. 51. yılı. Sonunda, bılay dedi bize, koştasıp durup, Seyyid Ekmal Kari'yi. Ben sizlerle köp neresi aitpayım, din sebeği buradan göğünü okutulmaytın boptu. Canı hükümet geldi, Kızılı hükümet. Biliyorum, Kızıl Hükümet dindin atlaydı. Dindin afiyin de bataydı kendine olur. Buna Kızıldar. Bırak neyinin afiyin eken, tümünde Kuday özü korsetir. Olsa Allah deken, bravo sözü mutban der. Yüreklerim dövülsün. Koş bolum der vallahi, koş kesip et. Olsa ben bizden din Tuğralı terbiyemiz, din Tuğralı okumumuz olsa ben ayakta aldı. Argaray, bilesin. Arkadaşlar, cana pender, kamsamolduk, komünistlik, cana terbiye bastalık bitti. Ne aytamız? O sizi kanday jaksılıyorsa, sen de kanday sende saraya oturmuşsan da kanday bizden koldan gelmeydinler yine. Onu ben onun karzı ötülmek yemezler yine. O materyaldi, kondoluk benim. Bırak bizden köyünümüz sonday ak buldu. Biz atanağının alından kesetken kesemez biz.